президент қасым жомарт тоқаев бірқатар мемлекеттің елшілерінен сенім грамоталарын қабылдады грамоталарды ақордада резиденциясында швеция корольдігінің елшісі ева ульрика пулано грузияның елшісі николас лалиашвили мьянма одағы республикасының елшісі львин у және кипр республикасының елшісі кипрос йоргалис тапсырды мемлекет басшысы дипломаттардың игі миссияларын орындау кезінде қазақстан үкіметі жан жақты қол қолдау көрсететінін атап өтті рәсім соңында қасым жомарт тоқаев елшілерге табыс тілеп олардың мемлекеттерінің басшыларына ізгі тілегімен сәлемін жолдады